Қыздар, жігіттер, бәріміз бір бірімізді тыңдайық, иә. Қазір барлықтарыңызға бір ғана сұрақ: қандай бағдарлама ұнайды? Бір бағдарламаның атын атасыздар, бірақ бір бірлеріңізге ұқсамау керек бағдарламаның аты. Аха. Иә. Любой, баяғыда болып кеткен болсын, қазір болып кеткен, оны міндет қылмаңыз. Бәріміз көрмейміз енді, Ютубта бағдарлама көп қой. Аха, әпке, қандай бағдарлама ұнайды сізге? «Что, где, когда» деген. «Что, где, когда». Аха, әпке, сізге? «Давай поженимся». «Давай поженимся», «Давай поженимся». Аха, аха, сізге? «Поле чудес». «Поле чудес». Аха, сізге? Білмеймін, бәріміз сұрайсыз. Иә, ойланып отырсай құрсын. «Қызық лайф». Бірақ көрмейді екенмін. Қазір келеді микрофон. Кім, сіңлім? «Қызық лайф». «Қызық лайф». «Мамский әңгіме». «Мамский әңгіме», оны көрдім. Иә, иә, сізге? «Бармысың, бауырым». «Бармысың, бауырым». Ұят болмасын. Аха. Сен содан кейін телевизор көрмегенсіз ба? Аха. Сізге? «Қалаулым». Қазір қаламыз саған, ойбай. «Ералаш», ойбай. «Ақтілек». Мә, сен Жамбыл ТВ-ны көргенсің. «Жди меня». «Жди меня». Аха. «Жди меня» оқиды ма? «Ищу тебя». «Ищу тебя». «РФС». «МФС». Ол гонка ғой, иә? Төбелесетін ба? Аха. Сізге? «Таң Шолпан». Сізге? «Рауан». Мә, Жамбыл ТВ-ны көріп көрген екен. Сізге? Қандай? «На шпильке». «На шпильке». «На шпильке». Аха. Сізге? Қандай бағдарлама ұнайды? Ә, мынау қазір келген адам ұқсап, не болса. «Бір болайық». Ай, любой. «Бір болайық». Қанша беріңіз? «Дом 2». «Дом 2». Сізге? «Түнгі студия». Аха. Сізге? «Қызық лайф». «Қызық лайф» айтып қойды. «Уроки выживания». «Уроки выживания». Аха. Сізге? Маған «Мир наизнанку» ұнайды. «Мир наизнанку», иә? Аха, күшті. Сізге? «Балапан» телеарнасы десе. Жоқ, «Балапан». «Балапан». Ойбай, да, осыға келіп қалып ренжімен де. Аха, сізге? «Орел и решка». «Орел и решка». Сізге? Денсаулық туралы деген. Ондай жоқ қой. Бар, бар, денсаулық деген. Денсаулық, иә? Здоровье бар ғой. Иә, денсаулық, денсаулық. Да, Елена Малышева, а, мен Анфисаны ойлап қалдым. Сізге? «Угадай мелодию». «Угадай мелодию». Аха. Сізге? «Бала дауысы». «Бала дауысы». Сізге? «Суперстар». «Суперстар». 20 жылдық екені білінеді. Баяғыда бағдарламаны көріп шықтым мен. Енді, несімен? Енді, құрметті қыздар, жігіттер, қазір барлықтарыңызға бір сұрақ қойылады, әпке. Қай бағдарламаны айттым, соны қайтадан айтамыз. Түсінікті ғой, иә? Аха. Ұмытқан жоқсыздар ғой? Аха. Қазір мен сұрақ қоямын. Қай бағдарламаны айттым, соны қайтадан айтасыз, аха. Енді ойын әркімнің миына байланысты ойын, иә? Тыңдайық. Көйлектің ішінде не бар, әпке? Бағана бағдарламаны айтасыз. «Что, где, когда». «Что, где, когда». Әпкемізге микрофон беріңіз, аха. Әпке, көйлектің ішінде не бар? «Давай поженимся». «Давай поженимся». Көйлегіңіздің ішінде не бар? «Поле чудес». «Поле чудес». Көйлектің ішінде не бар? «Қызық лайф». «Қызық лайф». Көйлектің ішінде не бар? «Мамский әңгіме». «Мамский әңгіме». Көйлектің ішінде не бар? «Бармысың, бауырым». «Бармыз ба?» Ойбай. Көйлектің ішінде не бар? Ұят болмасын. Ұят болмасын. Көйлектің ішінде не бар? «Қалаулым». Көйлектің ішінде не бар? «Ералаш». Көйлектің ішінде не бар? «Ақтілек». Көйлектің ішінде не бар? «Жди меня». «Жди меня». Көйлектің ішінде не бар, қараңыз? «Ищу тебя». «Ищу тебя». Екеуі келіп қалды. Шалбардың ішінде не бар? РФС. Көйлектің ішінде не бар? «Таң Шолпан». «Таң Шолпан». Көйлектің ішінде не бар? «Рауан». «Рауан». Ема, Рауан. Көйлектің ішінде не бар? «На шпильке». «На шпильке». Шалбардың ішінде не бар, Базан? «Бір болайық». «Бір болайық». Шалбардың ішінде не бар? «Дом 2». «Дом 2». Шалбардың ішінде не бар? «Түнгі студия». «Түнгі студия». Шалбардың ішінде не бар? Уроки выживания. Уроки выживания. Шалбардың ішінде не бар? Мир наизнанку. Ой, шалбардың ішінде не бар? Балапан. Тыныш. Көйлектің ішінде не бар? Орел и решка. Орел и решка. Көйлектің ішінде не бар? Здоровье. Көйлектің ішінде не бар? Угадай не могу. Угадай. Көйлектің ішінде не бар? Бала дауысы. Шалбардың ішінде не бар? Суперстар. Е, енді бұл жерде ең мықты, бәрі мықты болды. Бірақ енді өзім бағанадан бері сәл прикол ұстап жатырмын ғой. Балапан! Мынау сізде. Е, жоқ, барлықтарыңыздікі күшті болды. Мә, сен денсаулығына қарамай түнгі студия жасадың. Енді бүйтейік.